Сәлеметсіздер ме? 3-ші сынып оқушылары. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы су денсаулыққа пайдалы. Су, вода, денсаулыққа, здоровью, пайдалы, полезная. Вода полезна для здоровья. Ең алдымен балалар, жаңа сөздермен танысайық. Давайте познакомимся с новыми словами. Әрине. Конечно. Сусын. Напиток, водичка. Қайнат. Кипяти. Емдеу. Лечить. Жазылу. Вылечиться. Жағажай. Пляж. Тағы бір қайталайық. Давайте повторим. Әрине. Сусын. Қайнат. Емдеу. Жазылу. Жағажай. Жарайсыңдар. Енді балалар, бәріміз бірге мәтінді оқиық. Давайте прочитаем текст. Әлібек жазда жағажайға барды. Күн ыстық. Ол шөлдеп суық сусын ішті. Оның тамағы ауырып, дәрігерге барды. Дәрігер, суық сусын іштің бе? Деп сұрады. Әлібек, иә, суық сусын іштім, деп жауап берді. Дәрігер, әрине ауырасың. Суық сусын ішпе, суды қайнатып іш. Су пайдалы, деді. Дәрігер Әлібекті емдеді. Енді аударайық. Давайте переведем. Летом Алибек ходил на пляж. Было жарко. От жажды он выпил холодную водичку. Он пошел к врачу из-за болезни горла. Врач спросил, пил ли ты холодную водичку? Алибек ответил, да, я пил холодную водичку. Врач сказал, конечно, заболеешь, не пей холодную воду. Воду надо пить в кипяченом виде. Вода полезная. Врач вылечил Алибека. Енді балалар, мәтін бойынша суреттің ретін айтайық. Давайте назовем последовательность картин по тексту. Первая картина. Бірінші сурет. Алибек дәрігерге барды. На первой картинке у нас Алибек пошел к врачу. Вторая картинка. Екінші сурет. Алибек сусын ішті. Алибек на второй картинке выпил холодную водичку. И третья картинка. Үшінші сурет. Алибек жағажайға барды. На третьей картине Алибек пошел на пляж. Ребята, какое действие было первым? Правильно говорите. Алибек пришел на пляж. Алибек жағажайға барды. А какое действие было вторым? Правильно. Алибек выпил воду. Алибек сусын ішті. И третье действие Алибека. Алибек пришел к врачу. Алибек дәрігерге барды. Жарайсыңдар, балалар. Енді балалар, жақшаларды ашып, сөйлемдерді толықтырып айтайық. Қажетті сөздер. Тамағы, емдеді, дәрігер, сусын, Әлібек. Ал берілген сөйлемдерді бізде сұрақтар берілген. Ол сұрақтарды қажетті сөздермен алмастырайық. Давайте поменяем вопросы с нужными словами. Первое предложение. Бірінші сөйлем. Кім жағажайға барды? Мы должны кім
поменять с нужным словом. Кем задается на существительное. Это значит кто. Кто ходил на пляж? Конечно же, Алибек. Значит, кем мы меняем с Алибеком. Алибек жағажайға барды. Следующее предложение. Келесі сөйлем. Алибек не ішті. Мы убираем не, вставляем вместо него. Какое слово? Правильно, сусын. Алибек сусын ішті. Келесі сөйлем. Следующее предложение. Оның қай жері ауырды? Мы должны открыть скобку, поменять с нужным словом. Подумайте, пожалуйста, что у него болело? Правильно, горло. Горло значит тамағы. Оның тамағы ауырды. Следующее предложение. Келесі сөйлем. Кім суды қайнатып іш деді? Да, дәрігер суды қайнатып іш деді. И последнее предложение. Дәрігер не істеді? Дәрігер емдеді. Жарайсыңдар. Балалар, адам ағзасының 70% судан тұрады. Су денсаулыққа пайдалы. Үнемі су ішіп тұру керек. Бірақ міндетті түрде қайнаған су ішіңдер. Ребята, человеческий организм состоит на 70% из воды. Вода полезна для здоровья. Надо постоянно пить воду. Но обязательно пейте кипяченую воду. Балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.